Армысыздар, эфирде ауыл және әкім хабары бағдарламамыздың бүгінгі саны Қарақия ауданына қарасты Мұнайшы селосына арналады. Аталған елді мекеннің әкімі бүгінгі бағдарламамыздың қонағы Сымбат Қуанышұлы, студиямызға қош келдіңіз. Алдымен бұрында бағдарламамызға қатысып қонақ болған едіңіз, қысқаша өмірбаяныңызбен таныстырып өтсеңіз, көрермендер үшін де қызықты болар. Енді мен өткен жылы осы студияда сізбен жүздескенмін. Ауыл және әкім бағдарламасына шығып, халықтың сауалдарына жауап бердім. Жалпы өзім Жетібай дейтін елді мекенде туып өстім. Сол Жетібай ауылында 4-ші орта мектебін, орыс мектебін аяқтадым, тамамдадым. Содан соң Ақтау қалалық Есенов атындағы, Шаймардан Есенов атындағы Акту, ол кезде Акту деп аталатын еді. Есенов атындағы университетке түсіп, соны экономист-менеджер отраслях топливно-энергетического комплекса деген факультет тамамдағаннан кейін армияға бардым, әскер қатарына барып, ГРУ-да 1 жыл, главный разведуправлениеде 1 жыл әскерде борышымды өткердім. Сосын Маңғыстау облыстық ішкі істер департаментінде ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасында жедел уәкіл болып, сосын аға жедел уәкіл болып, сосын аса ауыр қылмыстарға қарсы басқармада жедел уәкіл болып қызмет атқардым 2007 жылдарға дейін. Сосын одан соң ТО Нұр дейтін жауапкершілігі шектеулі серіктестікте директор болып қызмет атқардым 4 жылдай. Сосын 2013 жылдан бері қарай осы Мұнайшы ауылы әкімі болып қызмет атқарып келемін. 4 жылдай болған екен. 4 жылдай болып қалды бүгінгі таңда. Енді басқа ауыл әкімдеріне қарағанда бір сіздің ерекше тұстарыңыз бар екен. 10 жылдан бері ораза ұстайды екенсіз. Биылғы Рамазан айында ауыз бекітесіз бе тағы да? Міндетті түрде. Енді шілдеге түседі былай қарағанда, жаз мезгілінде. Міндетті түрде бекітемін. Ол сіздің бойыңызға сіңген әдетіңіз. Енді ол жалпы қазақ баласына да, мұсылман баласына да ол пайдалы нәрсе, ағзаға да пайдалы деп медицинада дәлелдеді ғой оны, пайдалы екен. Ол ағзасының, адамның жаңаруына да пайдасы бар деп, оны да қабылдау керек. Түсінікті, байланысты алғаш көрермен бар екен, сізге сауал қойғысы келетін, қабылдап көрейік. Алло, сәлеметсіз бе? Байланыс үзіліп кеткен секілді. Енді Мұнайшыдан жер телімін алғысы келетіндер көп пе? Өтініштер. Бүгінгі таңда Мұнайшы ауылынан кезекте тұрған 1000-ға жуық тұрғын бар. Енді осы күнге дейін жер жалпы шағын аудандар, жаңа құрылыс 2 шағын ауданы, Бәйтерек шағын ауданы дейтін 2 жаңадан ашылған шағын аудандарда жер телімдері берілген болатын. Сол беріліп болғаннан кейін енді 1000 жер орнында алаңды дайындап, бүгінгі таңда жобалық сметалық құжаттарын дайындатып жатырмыз. Аудандық құрылыс бөлімінің тапсырысы бойынша суға, жаңағы тоқ желісіне, газға осы жобалық сметалық құжаттар аяқталып болғаннан кейін осы халыққа осы 1000 жер орынды беретін боламыз. Дайындап жатырсыз? Дайындап жатырмыз. Ал енді осы облыста апатты жағдайда тұрған мектептердің бірі осы Мұнайшыда орналасқан ғой. Жаңа нысан тұрғызып беру жұмыстары қашан басталады? Енді біздің Мұнайшы ауылында станция Жетібай елді мекені бар. Ол елді мекенде 67 жылғы ғимаратының құрылысы салынған нөмір 5-ші орта мектебі орналасқан. Бүгінгі таңда ол жерде 446 оқушы білім алады. 50-дің үстінде мұғалім бар. Енді апаттық жағдайда тұрған болғандықтан, оған комиссия мен республикалық деңгейдегі комиссиялар келіп қарап, ол қорытындылар шыққан болатын. Енді сол себепті осы біздің Мұнайшыдан станция Жетібай теміржол шағын ауданынан 624 орындық мектеп ғимараты жоба құны 1 миллиард 8 миллион теңгеге мектеп ғимаратын тендері өтіп, жақында осы бой көтеретін болады. Салынып бастайды. Түсінікті, аталған білім ордасы осы Қарақия ауданындағы үлгілі мектептердің бірі саналатын бір кездері. Қазір қалай? Бүгінгі таңда да Қарақия ауданы бойынша кешегі ұлттық бірыңғай тестіде де Қарақия ауданы бойынша осы біздің жоғарғы балл нөмір 5-ші орта мектебіміз аудан бойынша ең жоғары көрсеткіш көрсетті, 80,6%-бен. Енді ең осы аудандағы Битқұстар мектеп деп мақтануға болады. Ал оған сіздің үлесіңіз бар ма онда? Енді біздер өзіміздің тарапымыздан осы барлық
Енді біздер білім бермегенімен осы мектептің керек жарағына былтыр материалдық базасын жақсаруына. материалдық базасына және өткен жылғы Маңғыстаумұнайгаз акционерлік қоғамының әлеуметтік инвестициялар жобалары аясында бөлінген қаражаттан 1,5 миллион теңгеге спорттық тренажерлар, спорт инвентарь алып берген болатынбыз. Және күнделікті былай балдарды тасымалдау керек болған кезде де осы өндірістік мекемелер арқылы көліктерін ұйымдастырып, басқа да керек жарақтарына көмектесіп отырамыз. Биылда да осы мектепке бір газель немесе бір автобус алып бергіміз келіп отыр. Түсінікті. Өткен жылы осы елді мекенде электр қуаты жетіспейтіндігі туралы бір мәселе айтылған болады. Биыл қалай? Дұрыс айтасыз. Енді осы Совет үкіметінен Қазақстанымыз егемендік алғалы бері ауылымызда ең өзекті мәселелердің бірі болып, осы тоқ желісінің, тоқ қуатының өте төмен болып, жиі светіміздің сөніп қала беретінді, тоқтың қайта-қайта үзілуі, ол халықтың наразылығын да тудырып жүрді осы күнге дейін. Бірақ енді аудан әкімдігінің қолдауымен осы мәселені шешу үшін Ақбөбек шағын ауданы және Арман, Көктем, Теміржол шағын аудандары осы ежелден тоқтың мәселесі күрделеніп келе жатқан жерлер. Бір шағын ауданға 36 миллионға қаражат бөлініп, қайта құрылымдау жұмыстарына және бүткіл бағаналарын ауыстырып, көше жарықтарын ауыстырып, КТП-ларын жаңғыртуға қаражат бөлініп отыр. Сосын Арман, Көктем, Теміржол шағын аудандары бар. Станция Жетібайда орналасқан ол 3 шағын ауданға 49 миллион теңге қаржы бөлінді. Алма жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жеңімпаз болып танып, міне бүгін оларда жұмысын бастағалы отыр. Енді осы мәселе түбегейлі шешіледі деп сенемін. Түсінікті. Сізге сауал қойғысы келетін көрермен бар екен байланысты. Алло, саламатсыз ба? Жүріп кеткен секілді. Енді ауыз су проблемасы туралы ол да өткен бағдарламамызда айтылған болатын. Мәселе шешілді ме? Ауыз су мәселесін алатын болсақ, жалпы біздің ауылымыз туралы мағлұмат берсем, 5400 халық бар, азамат тұрады, 5400 адам, 1100-дей тұрғын үй бар. Соның ішінде 759-ы жеке тұрғын үй, 342-сі пәтер, көп пәтерлі, көп қабатты тұрғын үйлер бар. Соның 18 тұрғын үйдің 342 пәтер болып келеді бізде. Бүгінгі таңда енді 12 шағын ауданның 6 шағын ауданда ауыз су құбырмен келіп тұр. Ол 52%-дай жобамен. Енді биылға 365 миллион теңге қаражат бөлінді. Бұл 3 этаппен іске асырылып отырған жоба. Жалпы жобаның құны миллиард 188 миллион болатын. Оны Альянс ЛТД жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Жетібайға, Мұнайшыға су құбырын тартуға жұмыстанып жатыр. Соның ішінде 365 миллион теңгесі біздің Мұнайшыда Ақбөбек 2 шағын ауданына, Арман шағын ауданына, Көктем шағын ауданына биылға осы 3 шағын ауданды сумен қамтитын боламыз. Су құбыры келеді. Су құбыры келеді және біздің ауыз су бағдарламамыз 68% ауылымыз сумен қамтылатын болады, водоводпен. Ал судың бағасына субсидия бөлінген бе? Жалпы ол тұрғын үй коммуналдық шаруашылық және автомобиль жолдары бөлімінің құзыретіндегі нәрсе. Оған да біз қарап отырған жоқпыз. Жақында осы бүткіл мәліметтерді жинап, субсидияны алу мақсатында біздер осы қанша тұрғын саны, қанша үй саны бәрі есептеп, көрсеткіштерін көрсетіп, нормаларын есептеп жіберген болатынбыз. Енді сол субсидияны береді деп біз күтіп отырмыз. Жалпы бүгінгі таңда судың бір кубометрі 70 теңге 66 тиын. Ол да қымбат емес деп есептеймін. Ал көгілдір отын үзіліссіз беріліп тұр. Көгілдір отыны түбегейлі шешілген. Біздің ауылда көгілдір отын туралы ешқандай мәселе жоқ. Ал енді жаңағы өзіңіз айтқан көп қабатты үйлердегі кәріз мәселесі де біраз әңгіме болған. Дұрыс айтасыз. Қазір қалай? Енді бүгінгі таңда да бәрі керемет, бәрі шешіліп кетті деп айтуға болмайды. Енді жаңағы айтқан жиі тазалық жұмыстары жүргізіледі. Тазалық жұмыстарды біздер ұдайы жүргізіп отырамыз. Енді санитария деп қаражат бөлінсе, өткен жылы 7 миллион 125 мың теңге бөлінген болатын ауылдың тазалығын қамтамасыз етуге. Биыл ол 2 еселенді. 14 миллион теңге қаржы бөлініп отыр. Оны фирма Шарайна деген жауапкершілігі шектеулі серіктестігі ұдайы тазалықтан ешқандай мәселе туындап отырған жоқ деп есептеймін.
ауылымыз таза. Ал кәріз жүйесін айтатын болсақ, енді 2012-13 переходящий дейміз, мына Маңғыстаумұнайгаз акционерлік қоғамының жаңағы айтқан әлеуметтік инвестициялар жобалары аясында Салтанат шағын ауданында 7 көп пәтерлі, көп қабатты тұрғын үйлер бар, 200-дің үстінде. Және балауса балабақшасы бар. Сол шағын ауданға 26 миллион теңге қаражат бөлініп Маңғыстаумұнайгаздан бүткіл шағын ауданның кәріз жүйесі жаңартылған болатын. Және ол аз болмасын, әрбір жертөлеге, әрбір тұрғын үйдің жертөлесін тазалатып, түбегейлі дезинфекциялатып, хлорлатып, және жертөлелеріне құлыпқа дейін салып тұрғындарға тапсырғанбыз. Енді кешірім сұраймын, қазір ана станция Жетібайда, Теміржол шағын ауданда да сондай 9 көп пәтерлі тұрғын үй бар. Ол шағын ауданның да 100-дің үстінде пәтері бар. Ол жерде де осы кәріз жүйесі мәселе болып туындап отыр. Бірақ енді жаңағы биылға бөлінген қаражаттың 5,5 миллион теңгеге ол шағын ауданның да мәселесін шешкелі отырмыз. Енді өзіңіз айтып жатырсыз, құлып салынды, жертөлелер тазартылды деп. Одан кейін тұрғындар өздері ластап жатқан жоқ па? Енді жалпы әлде әкім тазалап береді ғой деп қайтадан сол қоқыс жинауды әдетке айналдырған жоқ па? Қазақ десек өзімізге тиеді, бірақ осы сәтті пайдаланып мен мәдениеттілікке шақырғанды жөн көріп отырмын. Себебі бізде жаңағы масылдық бір иждивенческий подход қалыптасып қалған жері бар, азынаулақ. Сол енді бұл бәсекелестік ортаға берілгеннен кейін жерде әрбір көп пәтерлі тұрғын үйлерде, мысалға Ақтауды алатын болсақ, оларда пәтер иелер кооперативтері бар. Ол жаңа тұрғындардың өздері құрылтайшы болып осыны құрады, ішінен басқару органын сайлайды, оның төрағасын сайлайды, оған бухгалтер алады, оған жұмыскерлерді алады. Сөйтіп жаңа жиналған тұрғындардан взнос дейміз, жиналған қаражатты осы пәтерлерді күтіп ұстауға, оның құбырларына, жаңағы жөндеу жұмыстарына жұмсау керек. Сол секілді біздің де жаңа көп пәтерлі тұрғын үйлеріміздің иелері де сондайға бетбұрыс жасап, өздері мысалға айтсақ, Салтанатта бір домда 58 пәтер бар. 58 пәтердің тұрғыны қосылып осындай кооператив құрса, оған басқару органы тағайындаса, ол үлестерін қосып, жаңа взнос дейміз, жинап, соны іске асырса өте жақсы болар еді. Себебі бүгінгі таңда оны ауылдық жерде, әкімдікте де, немесе коммунальный хозяйство дейміз, ол комхоз, бізде ГКП тұрмыс сервис, ол мекеменің құзырына ол жатпайды. Түсінікті, енді үлгілі тұрғындар бар ма арасында да? Тазалыққа мән беретін? Бар, ондай, бар. Мақтан тұтатын, үлгі қылатын адамдар бар ғой? Ол мысалға енді ауылдың ішінде жақсы, дұрыс, осы халыққа түсінігі кәдімгі қалыптасқан. Осындай жақсы, сондай жақсы бастамаларды бастап, жақсылыққа шақырып жүрген, мысалға біздің ауылда Салтанат шағын ауданда тұратын бір Хамит Сұлтанов дейтін ақсақалымыз бар. Ол ардагер ұстаз, өзі ардагерлер кеңесінің мүшесі. Осы біздер ауылымызда көгалдандырайық деп бақша салып, жаңа тал еккен кезде бүткіл ауылдың жастарын, я болмаса сол жердегі тұрғындарды шақырып, осы тазалыққа шақырып, талды егуге шақырып, суаруға шақырып, сондай жақсы азаматтарымыз бар, мақтан тұтатындай. Түсінікті, жол мәселесіне байланысты сауал қойғысы келетін көрермен бар екен. Күтіп қалған желіде. Алло, сәлеметсіз бе? Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мен мұнайшы кентінен соғып тұр едім, жаңа құрылыс көшесінен. Мен әкім... Аты жөніңізді айтып жіберіңізші. Мен Кемалова Алмагүлмін. Айта беріңіз. Кемалова Алмагүл. Тыңдап тұрмын. Жақында мен времянка салып көшіп келіп едім ғой, домда тұратын едім. Енді жол мәселесі керек болып тұр, жол керек. Бізге таксилерге мінсең, Сіз жаңа құрылыс шағын ауданы ма, немесе жаңа құрылыс екі шағын ауданы ма? Екі шағын ауданы. Түсінікті ғой сауал. Жақсы, түсінікті. Рахмет қоңырауыңызға. Енді жол мәселесін айтатын болсақ, 2013 жылы жалпы ауылшылық жолдарды ағымдағы жөндеуге 25 миллион теңге қаржы бөлінді. Ол жалпы ұзындығы 8 шақырым ауылшылық асфальт жолдары бар. Оны жөндеуден өткіздік. Өте тамаша болды. Қазір кейбір көп замандардан бері оңдалмаған жерлеріміз оңдалып қалды. Биылға да солай 28 миллион теңге қаржы бөлінді. Оны жақында ғана тендер өткізіліп, Алтын құрық жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жеңімпаз болып танылды. Енді осы
жылдың екінші жартыжылдығында осы 5000 шаршы метр ауылшілік тас жолдарын жөндеуден өткіземіз. Бірақ жаңағы азаматшаның айтып отқаны, жаңа құрылыс екі шағын ауданда мүлдем ол жаңа құрылыс ол әлі тас жолы жетіңкіремеген жерлер. Ол жылда біздер жаңа өндірістік мекемелердің, әсіресе Жетібай мұнай-газ өндірістік басқармасының басшылығының көмегімен жылда ауылымыздың жаңағы қиын мәшін жүргенде, болмаса мектеп оқушылары жүргенде қиындық тудыратын көшелерді сүрдіртіп аламыз автогрейдермен. Бірақ енді осы аудан әкімінің өткенде жиналысына қатыстым. Ол аудан әкімінің осы биылға алдымыздағы Маңғыстау мұнай-газ акционерлік қоғамының әлеуметтік инвестициялар жобаларының аясында бөлінетін 150 миллионын осы барлық Қарақия ауданында орналасқан 6-7 елді мекен болса, сол елді мекендердің түгел бұрын соңы жол салынбаған ауылдарына қатқыл табанды жол салуға біз смета дефектный акттарын жасап, және жобалық сметалық құжаттамаларын жасап дайындап қойып отырмыз. Енді жаңа құрылыс екі шағын ауданда ол сол жобаға кіретін болады. Түсінікті. Енді мұнайшы мен жаңағы Жетібай станциясы деп аталатын шағын ауданның арасын темір жол өткелі бөліп жатыр, өзіңіз білесіз. Өткен жолғы бағдарламамызда екі аралықта жүретін жүргізушілер рельстің әсерінен көліктердің жиі істен шығатыны туралы айтқан болатын. Биыл жөнделді ме ол жер? Жөнделді. Ол жерде ешқандай сұрақ тумайды енді. Ол мәселе шешілді. Шешілді түбегейлі. Түсінікті. Енді қайтадан әкім болып сайландыңыз. Кешегі 2013 жылдың тамызында спортпен шұғылдануға уақыт болып жатыр ма? Тауып жатсыз ба? Енді кешке қарай міндетті түрде күнара 3 километр жүгірем, турникке тартылам, брусья отжиматься етем. В общем, жалпы денсаулыққа барлық осы әкім болғаннан кейін мен ойлаймын 5400 халқы бар елді мекенге әкім болса, мен сол елді мекенге үлгі болуым керек сияқты. Үлгі болуым керек барлық жағынан да. Ол тәртіп жағынан да, ол денсаулықты жаңағы елбасымыздың тапсырмасы бар, саламатты Қазақстан, саламат өмір салтын қалыптастыру деген. Сөйтіп мен өзім үлгі болсам, көптеген жастарға ол мүмкін ол себеп болар деп есептеймін. Өзім міндетті түрде күнара 3 километр жүгірем, турникке тартылам, брусьяға тартылам, сол спортпен шұғылданам. Уақыт бар, яғни. Табам уақытты, түнде болса да. Енді өзіңіздің спорттан құр алақан емес екеніңізді білдік. Жастарды спортқа баулу, дене шынықтыруға қызығушылығын тудыру деген сияқты қандай жағдайлар жасап жатыр? Ашық спорт алаңдары салынды ма, әлде спорт мектебін салып бересіз бе? 2013 жылы ауылымызға 2 ашық жасанды көгалы бар футбол алаңдарын жасадық. Оны өткен жылда да айтып өттім келгенде. Содан соң осы 13-тің соңында, 13-тің аяқ жағында бүлдіршіндерге жаңағы ойын алаңдарын жасадық. 2 ойын алаңының құрылысын салдық, сәтті аяқтадық. Ол станция Жетібай елді мекенінде темір жол шағын ауданда 5-ші орта мектептің ғимаратының жанынан және Салтанат шағын ауданында 5-ші көппәтерлі тұрғын үйдің алдынан осындай балалар ойын алаңшасын салдырдық, алаңқайларын. Енді жақында осы өндірістік мекемелердің көмегімен, әсіресе Маңғыстау мұнай-газ акционерлік қоғамының Жетібай мұнай-газ өндірістік басқармасының басшылығының қолдауымен осы жаңағы жасанды көгалы бар футбол алаңдарына прожекторный мачталар құрғызып, түнде де футбол ойнайтын жағдай жасап қойдық. Жаз мезгілінде ол жерде? Жаз мезгілінде балдар кештен таңға дейін футбол ойнайды. Бұл осындай кешке түнде балдар ойнаған кезде мына ішкі істер қызметкерлеріне де тапсырма беріп қойдық. Ешқандай футболға кедергі жасамаң, сол жерге тәртіпті өздеріңіз қараңқырап, сырттарынан қарақ қойың деп, таңға дейінде футбол ойнауға мүмкіншіліктер беріп қойып отырдық. Енді жақында осы жақсы бір хабар естіп отырмын. Ауылымызға жалпы күрестен, қазақша күрестен жаттықтырушы келгелі отыр. Ол егер келетін болса, жаңағы үй беруге, үй мәселесін шешіп, баспанамен қамтуға соған көмектесеміз деп ойлаймын. Одан басқа... Спортпен шұғылданатын орын бар ғой? Бар. Және былтырда айтқанымдай, Айбас бокс залы бар. Тоғжанов Асқат деген жеке кәсіпкер жігіт өзінің бастамасымен, өзінің қаражатына бокс залын салған болатын. Қанша бала жаттығып жүр қазір? Бүгінгі таңда ол 140-тай бала жаттығады. Ол балдардың ішінен Қазақстан чемпионы да шықты. Кандидат мастері спорты разрядниктер шығып жатыр.
барлық осы Қазақстан бойынша ближний дальний зарубежье дейміз ғой, сыртқа да шығып жарыстарға қатысып келіп жатыр. Түсінікті. Енді бір жағдайға куә болған едім, бір саябақтың іргетасы қаланған еді осы. Әкімшіліктің жанында ма, әлде мәдениет үйінің жанында ма? Иә, ол. Сол туралы біз осы бейнематериал дайындағанбыз. Қазір қалай онда? Қылқан жапырақты ағаштар отырғызылған. Өте тамаша, жасыл желекке айналып келе жатыр деп Шағын ғана саябақ. қуанарлықтай айтуға болады. Шағын саябағымызда 300-дей түп талымыз бар. Бұл 2 жылдай болды уже. Енді суыт жүргізілді. Оған жаңа қараушылар бар, озеленительдер. Ол жаңағы ауылдық жер болғандықтан есігінен, калиткісінен сиыр кіріп кете беретінде проблемаларымыз бар. Оны да жақында сиыр кірмейтін қылып, күрделілендіріп, есіктерді де күрделі қылып, тек ақылы бар адам кіретіндей қылып та сөйтуге тура келіп отыр. Себебі сиырларда осы күні айла қалмаған екен сиырлардан. Бүгінгі таңда онымен де күресіп, жақсы жасыл желекке айналып, болашақта мен осы мұнайшыда үлкен баққа айналады деп сенімім бар. Түсінікті. Байланыста тағы көрермен бар екен. Алло, сәлеметсіз бе? Алло. Сәлеметсіз бе, айта беріңіз. Сәлем. Мен мұнайшы ниетімен соғып тұр едім ғой, бір сұрағым бар еді әкімге. Айта беріңіз. Үй мәселесінде. Аты жөніңізді айта қойыңызшы. Үй салынып тұр ғой. Сәлеметсіз бе? Аты жөніңізді айта қоясыз ба? Мен Кубигулова Меруерт, өзім мұнайшы кентінің тұрғынымын. Тыңдап тұрмын. Үй мәселесінде бізде үй салынды ғой, 2 ана этажды. Тыңдап тұрмын. Жалғастыра беріңіз. Иә. Сол енем көшіп келген Түркменстаннан осы 2 жылдықта. Үйі жоқ, өзі пенсионер, өзі көп балалы, соған үй қалай болады екен? Ол аты жөнін айта қоясыз ба жаңа? Үлкен кісінің аты жөнін айта қоясыз ба? Енемнің ба? Иә. Мункеева Ермек. Батыл келін. Онда жұмыс жасамайтын баласы бар. Бұл ұқсат болса мен жауап беріп жіберейін. Рахмет қоңырауыңызға. 2 24 пәтерлік тұрғын үй бой көтерді. Аяқталып тұр. Біреуіне жақында бір ұлы отан соғыс ардагерін, 8 әлеуметтік топ өкілдерін, 8 бюджет саласының қызметкерлерін орналастырдық. Және 3 тұл жетім балдарға берген болатынбыз. Әлі де өйерде 3 пәтердей резервіміз бар. Және қасындағы екінші бой көтеріп тұрған үйіміз, ол да 24 пәтерлік үй. Оның биыл жобалық сметалық құжаттары дайын тұр. Сыртқы желілері 62 миллион теңге қаражат биыл бөлінсе, келесі жартыжылдықта оны да беретін боламыз. Ал тұрғын үй беру мәселесі, ол бүгінгі таңда процедуралары азаматтарымыз барып, халыққа қызмет көрсету орталығына барып, құжат тапсырады, арыз жазады, аудан әкімінің атына кезекке тұрады. Барлық тиісті, егер әлеуметтік топтан немесе бюджет қызметкерлері болатын болса, көп балалы ана болатын болса, ол әрқайсысы өзінің тиісті құжатын жинайды, дәлелді. Содан кейін ауданда жағдайына қарай кезекке тұрғаннан кейін Қарақия аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінде аудан әкімінің орынбасарының төрағалығымен біз жиналыс жасап, жаңағы кезекте тұрған азаматтардың құжаттарын тексереміз. Егер құжаттары толық дұрыс болатын болса, ол кезекте тұрған адамдарға келесі үйлер берілетін болады. Түсінікті. Тағы да көрермен бар екен. Қабылдап көрейік. Алло, сәлеметсіз бе? Иә. Сәлеметсіз бе? Мен айтайын деген, өзім Бейнеуде тұрамын. Мұнайлы ауданына жер орынға тіркелсем бола ма екен деймін да? Мұнайлы ауданы емес. Бұл Мұнайлы ауданы емес. Қарақия ауданы мұнайшы селосы. Жақсы, сонда кеш. Енді балабақша кезегіне деген тізім қалыңдады ма? Әлде жұқарды ма? Балабақша кезегінде бүгінгі таңда 2 балабақша бар еді бұрын. Біздің ауылымызда жалпы 2 балабақша, бір шағын орталық бар. Бір балабақша, балауса балабақшасы 157 бала қатынайды, 156 бала. Аяла балабақшасы бар, 2011-де бой көтерген, 2012-де тапсырылды. Ода 57 бала қатынайды, және нөмір 5-ші орта мектепте шағын орталық бар, 28 бала қатынайды. Енді биылға тағы да 140 орындық балабақша құрылысын салынады деп күтіп отырмыз. Қаражаты 392 миллион теңге бөлінді. Жылдың келесі жартыжылдықта, жылдың аяғына дейін тапсырылатын болса, біз балапан бағдарламасын 100% орындаймыз деп күтіп отырмыз.
Түсінікті. Енді мәдениет үйінің жетістіктеріне тоқталсаңыз, бір кездері осы жүлде алып жүріп аталған Мәдениет үйімізде мәдениет ошағы. аудандық мәдениет үйлерінің ішінде беткүстар деп мақтануға болады. Мәдениет үйіміздің басшысы Сисенова Оңайхан дейтін азаматша, ол өте креативный, творческий адам. Осындай барлық жарыстарда жүлделі белсенді. болып, Маңғыстау жұлдыздарын жеңіп алып, және жақында осы біздің станция Жетібай елді мекенінде тұратын Көшкінбаев Серік деген баламыз жақында ғана осы Маңғыстау маржандарынан арнайы жүлдені Ұлықпан Жолдасовтың қолынан алды. Бұл мәдениет үйі өткен жылы 41 миллион теңгеге ағымдағы жөндеуден өткізілді. Өте тамаша ғимарат болып, бүгінгі таңда ол мекемемізде 20-ға жуық үйірмелер жұмыс жасап тұр. Енді қазір жазғы демалыс болғаннан кейін қазір бәрі демалысқа кетті, бірақ тұрақты жұмыс жүріп тұр. Және фестиваль, барлық концерттерге өнерпаздарымыз шығып, жеңімпаз болып отыр. Жетістіктеріміз жетеді. Түсінікті. Енді дәрігерлік амбулаторияның мүмкіндіктері туралы айтып берсеңіз, маман тапшылығы сияқты проблемалар туындап жатқан жоқ па? Мамандардың тапшылығы бар, әрине. Енді ауылымызда жаңағы кадр мектеп мәселесі сияқты, балабақша сияқты отбасылық дәрігерлік амбулатория екеу. Енді бір амбулаторияның құрылысын күтіп отырмыз. Жақында ғана 2,5 миллион теңгеге ПСДС жобалық сметалық құжаттар жасалды. Жылдың аяғында құрылыс басталады деп күтіп отырмыз. Ол Мұнайшыдан станция Жетібай елді мекенінде отбасылық дәрігерлік амбулаториямыз қызмет жасап тұр. Біреуінде 10 медбике, біреуінде 6 медбике, жалпы 16 медбикеміз бар. 2 дәрігеріміз бар. Біреуі гинеколог, біреуі врач общей практики, жалпы терапевт. Енді әрине мен ойлаймын, бұл бізге басқада лор, окулист сияқты жаңағы мамандар, хирург сияқты мамандар өте келсе, нұр үстіне нұр болар еді. Бірақ бүгінгі таңда оларға баспана беру жағы. Баспана, егерде біз осы аудандық денсаулық сақтау бөлімімен аудандық больницамыздың, емханамыздың басшысы Есенқосов Есболай дейтін азаматымыз, әрі аудандық маслихаттың депутаты, осы азаматпен қайта-қайта біздер байланысып отырады. Бұл кісі өткен жылда Ақтөбеге барып, мамандарды бері қарай тартқан. Енді Жетібайға келді бір жар маман. Енді Мұнайшыға да сол маман әкелсеңіз деп біз қайта-қайта осындай сұрақтарымыз, сауалдарымыз қойып отырып, осы жағдай жақсартайықшы деп, былтыр арғы жылдары қайта-қайта осы күрделі мәселе болып, қайта-қайта халықтың наразылығын тудырып жүрген жедел жәрдем мәселесі де биыл шешілуде. Оған 3 миллион 200 мың теңге Маңғыстаумұнайгаздан қаражат бөлініп, тендерный процедуралар жүріп жатыр. Егерде ол сәтті аяқталса, ауылымызға жедел жәрдемде жетеді. Түсінікті. Енді кезекті уәдеге берсек. Өткен жылы дәл осы жерде тұрып берген, халық алдына берген уәдеңіздің барлығын орындаған сияқтысыз, әлі де жоспарыңыз болса бөлісе кетсеңіз. Жалпы әлеуметтік экономикалық даму стратегиясын жасақтасам ба деп армандап жүрмін. Осындай мақсат қойып жүрмін ауылыма. Осы Мұнайшы ауылын көркейту, мүжәлсіз отбасыларын болдырмау, жұмыссыз азаматтарды, неғұрлым жұмыссыз азамат болмауын, сондай жетістіктерге жетсек екен деп талабым бар. Тілегіңіз бар. Тілегім бар. Тек осы бағытта жұмыс жасаймын. Бағдарламамыздың соңғы айдарына көшейік. Мыңызды айтыңыз деп аталады бұл айдарымыз. Сізге қазір бірнеше сауал қойылады, сол сұрақтарға иә немесе жоқ деп қысқаша жауап беруіңіз керек. Жұмысыңыз қиын ба? Оңай емес. Иә. Иә. Достарыңыз көп пе? Көп, иә. Имандысыз ғой? Иә. Қонаққа баруға уақыт табасыз ба? Иә. Мұнайшының болашағы бар ма? Иә. Село тұрғындары алдында жиі шағым айтып келетіндер бар ма? Иә. Жұлдызыңыз жанған адамсыз ба? Иә. Мінездісіз бе? Иә. Ата-анаңызды мақтан тұтасыз ба? Иә. Саяхатқа шығып тұрасыз ба? Жоқ. Қойылған сауалдарға шын жауап бердіңіз ғой? Шын жауап бердім.
әлде өтірік қосқан тұстарыңыз болды? Жоқ. Бүгінгі тұрғындар сауалына жауап берген Мұнайшы селосының әкімі Сымбат Төретаев болатын. Жұмысыңызға табыс тілейміз. Біздің шығармашылық топтан Лайым елден алғыс ала жүріңіз. Осымен бағдарламамызға бөлінген уақыт аяқталды. Келесіде жүздескенше.